қытай зұлымдығынан жап, жапа шегіп бір семиядағы төрт жан екіге бөлініп төрт жылдан бері ауыр қасіретке душар болып зар еңіреп келеді қытайда 25 жыл өкімет жұмысын атқарып пенсияға шыққан жеңіс ол, екі ұлы әйелімен атамекенге бір қоныс аударған болады. Арчақтағы жұмысын тағы басқа шаруаларын жинастырып қайту үшін жеңістің әйелі сәуле ментай қызы ұлы мұхтар жеңіспен қытайға барған жерінде іле алтай аймағы шіңгіл аудандық сақшы мекемесі мұқтардың сәуле мен мұхтардың паспорттарын тартып алады сәуле Ментайғызы шіңгіл аудандық медсестра бөлімінің бастығы болып 29 жыл жұмыс атқарған кезінде аудандық емқана бастығы шәрілейдің кейбір бұлықтарын осы сәуле әшкерлеген жер болған міне осыған кектенген қана бастығы шәріли құланың қасуына масаның басыу түп келіп аудандық қанадағы елу адамның сәуленің мінездемесіне жақсы деп қойған бағасына қарамай ол өзі қасына тағы үш адамды алып сәуленің мінездемесі заңға сай емес Четермен астасқан ауыр қылмыскер деп оны ұстатып 2010 мың қаңтар оны конлагерге тығады конлагердегі ауыр жағдай сәулені ауруға душар етеді ол белден кетіп жатып қалады қытай сақтылары дәрет асына кетіп жатқан адамды қол арбаға салып алып үйренуге апарады сотқа сүйрейді ауруы асқаны өлуге айналған кезде сәулені үрімжеге емделуге жөткейді екі мың он сегізінші жылы жиырма сегізінші қыркүйек үрімжіде сәуленің беліне ота жасалады осы ота кезінде сәулені алты қытай күзетіп аңдиды больницада он бес күн жатқан сәуле он бес күннен кейін үйге шығарылады төрт ай үйде төсек тартып жатады әлгі алты қытай сәулені тағы төрт ай үйде жатып күзетеді олар тегін жатқан жоқ барлық ішім шығымдарын сәуленің есебінен шығарады араға алтай салып сәуле ментай бас ауруға шалдығып тағы құлайды үрімжіде мені ота жасалады міне осындай ауруларынан жеңіс сотпасынан 30 доллар шығын шығады сәуле ментай ауру бола берген соң ба болмаса жеңіс қазақстандағы нағыз ата жұртқа арыздана бергенін соң ба сәулені конлагерде тоғыз ай жатқызған қытай үйге жібереді ал, алайда қытай оны үйғамақта бақылайды ал қазақстанда жеңіс болса жатпай тұрмай нағыз ата жұрт арқылы арызды қарша бұратып батыс бұрат құралдарын шулатады оны естіген қытай жағы қазақстанға көшіп кетіп азаматтық алып алған жеңістің соңынан материал топтап аудан ішінде отан сатқан сатқын деп үгіт жасайды міне бір жыл болды оның қытайдан алып отырған үш жүз мың теңгедей айлығын тоқтатып тастаған әрі қазақстан азаматы жеңіс сарқанды отан сатқыны деп сырттай тоғыз жылға соттаған қытайдың зұлым билігі қолынан келсе жеңіс семьясының адамдарын аждақа аранына салып жұтып қоймақшы осыған көз жеткен жеңіс сарқан енді белім бекем болып, атқа қонып батыстың адам құқықтарын қорғау ұйымдарына қарай ұшпақшы ол бірінші Америка конгресіне екінші бірлескен мемлекеттер ұйымының бас штабына үшінші 4 төртінші еуропарламентке жеке жеке барып әйелі баласы қашан елге оралғанша сонда арыздан бақшы қытай көмунистерінің қырына ілініп жанұясы екке бөлінген жеңіс сарқаның осы сапарына қазақ елінен ол жылап тұрып көмек сұрауда әншейінде алтайдың ағиығымыз, алтайдың батыр ұлдарымыз дейтін алтайлықтар қайдасыңдар жерлестерің жеңіс сарқан қандай қиындыққа тап болғанын көрдіңдер олай болса шынымен оспандай ұлы тұлға шыққан елдің егі жақсылары атқа қонып жеңіске көмектесіңдер жеңіс бауырымызға қол беріп оның басындағы тауқыметпен бөлісуге жеке алтайлықтар емес иесі қазақ мүдделіміз себебі әр қазақ бір қазақ қазақтың арасы мен құласы жоқ бәрі біздің бауырымыз олай болса қазақ болып жеңісті жылатпай қолдап жіберейік ағайын құрметпен жазушы құнанбай бәйженұлы менің ватсап телефоным сегіз жеті жүз қырық жеті екі жүз